Интернетте ағзасын сататындар заң жүзінде жазаланады. Мұндай талапты дәргерлер жауапты министрлікке енгізуді сұраған. Себебі бүгінде бүйрегімді сатам деп жарнама берушілер көбейген. Бағасы келісімді. Оған біз де көз жеткіздік. Ағза саудагерлерінің бірімен тілдескен тілшіміздің сұхбатын сәлден соң назарларыңызға ұсынамыз. Алдымен студияға келген мамандармен таныстырып өтемін. Арнамызға қош келдіңіз. Студиямызда елімізде жүрегін алғаш рет алмастырған адам отыр. Армысыз, денсаулығыңыз қалай? Сәлеметсіз, бәрі жақсы, денсаулық. Студиямызда Жәнібек Оспанов, Нұрсұлтан қаласының тұрғыны, елімізде жаңа ғана айтып өткенде алғаш рет жүрегін алмастырған адам. Сондай-ақ студиямызға тағы Меліс Асықбаев келуі тиіс, онкология және трансплантология ұлттық ғылыми орталығының бөлім меңгерушісі. Ол өкініш көрі дәл жаңа ғана операцияға кіріп кетіпті, десе де ол кісіні студиямызға келеді деп үміттенеміз, үлгеретін шығар. Ол келгенше сұхбатымызды бастай берсек, иә? Енді Жәнібек аға, сізге ота жасалғанына, қателеспесем, 7 жылдан астам уақыт өтті, иә? Денсаулығыңыз қалай қазір? Операциядан кейін 7 жыл өтті, август айында, 8 август, 7 жыл болды. Сонымен қазіргі жағдайым жақсы, денсаулығым жақсы, өмір сүріп жүрміз. Енді операцияда, операцияға дейін жағдайым қиын болған, денсаулық жарамайды, шыға алмайсың, жұмыс жасамайсың. Содан кейін қазір енді анамен қарағанда денсаулық өте жақсы. Трансплантация, операция, жаңа жүрек енді денсаулыққа өте үлкен күш береді. Адам өзгереді, денсаулығы мықты болады. Содан кейін полноценный өмірге келеді операциядан кейін. Қазір жасыңыз нешеде? Қазір жасым 45-те, операция болған кезде 38-демін. Өміріңіз одан кейін өзгерді ме? Өмір өзгереді. Енді бұрын басқа қалада тұрдым, Нұрсұлтан қаласына көшіп келдім. Жоғарғы білім алдым одан кейін, операциядан кейін. Одан кейін 3 жыл бұрын ол туды бізде, семьямызда. Содан кейін енді операциядан кейін адам көзге қарасы өзгереді, басқаша қарайсың, уақыт санайсың, содан кейін семьяға уже басқа көз қарасы. Ерекше қадірлей бастайтын шығарсың. Ие, қадірлейсің, сосын уақытты да, сосын енді жас кетіп бара жатыр, содан кейін өзгереді адам көз қарасы, психологиялық басқаша. Астанада тұрақтап қалуыңызға не себеп болды? Дәрігерлердің әлде қарауындасыз ба, бақылауындасыз ба? Енді біз қарауда боламыз өмір бойы, жылына бір рет жатамыз, обследование бәрі, анализдарын бәрі өтіп шығамыз. Бұрын о кезде, енді бірінші операция болғасын, мен өзім Қостанай жақтың тұрғыны болған, Рудный қаласынан. Содан үйге баруға ондай жағдай болған жоқ, ол жақта не мамандар болмады, сосын лаборатория болмады. Енді организационның сұрақтар көп болды, содан кейін мен кеттім, бір айдан кейін тағы қошып келдім осы Нұрсұлтан қаласына, ол кезде Астанаға. Менің бірімше сізге әйел адамның жүрегін салды, иә? Орыс әйелдің жүрегі салды, ол кезде ол әйел 46 жаста. Ми өлім болып қалған, келісім берген балалары, егер дейтін, сосын енді Вероника деген қыз өгезде 14 жаста жас, енді мұнау шешім неткен егер ұлы өгезде 21 жаста, бірақ енді... Саналы түрде шешім қабылдады, я олар? Қазір өкселермен байланысып тұрасыздар ма? Байланысып тұрам, да, кездесіп тұрамыз, сөйлесеміз. Тұлыстай болып кеткен шығарсыздар? Тұлыстай болып кеттік, бірақ енді анау жағдайды еске алмаймыз. Именно сол 8 август болған жағдайды. Енді менде, если не болса, жана өмір, туған күнім деп есептесем, ол кісілерге енді мамасы қайтыс болған. Қайғылығын болып шығарды. Оны еске алмаймыз. Бірақ енді кездесеміз, өлесеміз, енді өмір солай. Я 7 жыл бұрын ол кісіден мен өзім сұхбат алған едім. Сол кезде сұхбат беру сәтінде менің анам өмірден өткенімен оның жүрегі мәңгі жасайды. Мен өз анамның жүрегін
осы ер адамға табыстады деп айтқан болатын. Шынымен жүрек ауыртарлық, денені жан тіршігерлік жағдайы, былайша айтқанда. Жалпы елімізде осы донор болатындар саны қазір көбейді ме? Ол былай, ол донор болатын адамдарды енді санаватқан жоқ. Не мемлекет санамайды, не бір социологический опрос дейміз, сондай да жоқ. Енді оны ешкім білмейді. Сол біз енді қоғамдық бірлестік бар, өмір тынысы дейтін. Сол біз әлгі донорстваны бізде дамыту, сондай айналасамыз, сонда жұмыспен. Е, осы орайда көрермендерге айта кетейік, қазір сіз осы бағытта кеттіңіз, иә? Яғни донорлармен жұмыс істеу және осы трансплантация жасалған адамдармен бір қауымдастық құрып, осы мақсатта жұмыс істеп жатсыздар, иә? Иә. Біздің қазіргі жұмыс енді осы донорство, трансплантация туралы информация көбейсін деп. Біз жарыс өткіземіз, спортивный жарыс, әлгі трансплантациядан кейін және диализдағы пациенттердің арасында осындай жарыс өткіземіз, осы Қазақстанда шетелге апарамыз. Сол әлгі преимущество трансплантация дейміз ғой, орысша айтқанда, сон көрсеткіміз келеді. Содан кейін андай не болмасын, өзіміз сияқты қарапайым адамдар трансплантациядан өтіп жатыр. Андай бай адамдар емес, сатып алған или андай черный трансплантация дейміз ғой. Иә, қара нарықтағы. Иә, сондай адамдарды көрсеткіміз келеді. Қарапайым адамдар, кеше ғана ауырып жатқандар, бүгін трансплантациядан кейін өмір сүргісі келеді, спортпен айналысу келеді, жұмыс жасасы келеді, соның бәрін көрсеткіміз келеді. Содан кейін халықтың енді мнениесі өзгерсін деп. Өзіңіз салауатты өмір салтын ұстанасыз ба? Спортпен шұғылданасыз ба? Иә, біз қазір енді андай спорт высших достижений емес, енді как денсаулық үшін бассейнге барып тұрамыз, фитнесге барып тұрамыз. Соны адамдарға да соны айтқымыз келеді. Иә, осы тұста айта кетсем, елімізде 3128 адамға ағза трансплантациясы бойынша кезекте тұр. Бұл денсаулық сақтау министрлігінің ресми ақпараты. Енді қазір сызбаны назарларыңызға ұсынамыз. Трансплант кезі сайтында көрсетілгендей, бүйрек ауыстыруға 2470 азамат өтініш білдірсе, оның 73-і бала екен. Бауырдың трансплантациясына кезекке тұрғандар саны 303 азамат. Өкпесін ауыстыруды күтіп жүргендер 115 адам екен. Жүрек трансплантациясында кезекке тұрғандар саны 240-қа жетіпті. Ал енді ағымдағы жылдың қаңтар-сәуір айларында 83 ағза ауыстырылған, бұл өткен жылдармен салыстырғанда өте аз көрсеткіш. Мысалы, 2015 жылы 298, 2016 жылы 316, 2017 жылы 282, 2018 жылы 100-ге жуық ағза алмастыру отасы жасалған. Қарап отырсақ, жыл өткен сайын трансплантация операциясы көбейудің орнына азайған екен. Енді қарап отырсақ, 2012 жылы алғаш трансплантация жасалған, ол кезде 65 адам отаға ілігіпті. Жыл санап енді көбейген, бірақ қарасақ, осы жылы 83 қана ота жасалыпты. Оған не себепті болесіз? Оны айту керек қазір, мынау цифрларының арасында былай бөлу керек. Бұл былай бөлінеді. Мәйт донордан жасады ма трансплантация, или родственный дейді. Туыстық қарым қатынас. Туыстық, да. Сонда 80% осының ішінде родственный трансплантация. Қалған 20% ол трупный. Ол азайып жатыр. Сонда мынау, если мәйт трансплантация азайса, онда донор родственный не көбейеді. Ол енді дұрыс емес, біздің ойымызша. Именно мәйт донорстан біз Қазақстанда дамыту керек. Анау родственный деген, ол бір мүгедектен орнына екінші мүгедек келеді. Если анау трансплантация жасаған пациентке инвалидность береді, пособие төленеді. Мынау донор болған кісіге бір бүйрегін берген кісі, мысалы, оған ешқандай инвалидность жоқ, ондай көрсетпейді мемлекет. Демек, донор болуға да адамдар ұмтылмайды аса, иә? Енді ол операция отчаяние дейді, басқа жағдай болмағасын туыстар береді. Операцияны мысалы сіз... Бірақ ол үлкен баға, кісілер ондай жасауға
дұрыс емес сонда жасау. Өзіңіз операцияны шетелде жасау ойы енді болған жоқ па сізде? Болды, ол кезде енді Қазақстанда ондай операция жасалмайды, соны біз өзім енді интернетте іздедім. Германия бар, Израиль бар, Америка бар, бірақ ол жақтың бағасы өте үлкен. 200 мың, 250 мың, ол кезде 11-ші, 12-ші жыл сонда баға болған, бізде ондай ақша болмайды. Я қазіргі кезде енді елімізде үміт үзгендердің дені шетелде ота жасауға қаржы жинайтыны да белгілі. Олардың дені әлеуметтік желілерде көмек сұрап, қол ұшын созуды сұрайды. Енді мына суреттер соның дәлелі. Қарап отырсақ, айтып өттім ғой, елімізде 3000 адам кезекте тұр деп. Барлығына бірдей мүмкіндік беріле бермейді. Бір жағынан донор табылмайды, тағы бір парасына мысалы сәйкес келетін ағза жоқ. Десе де, енді айта кету керек, біздің елде трансплантация тегін жасалады, иә? Шетелде қымбатқа түседі деп өзіңіз де айтып отырсыз. Неге біздің қазақстандықтардың дені шетелге ұмтылады? Өзіңіз мен жаңа слайдтан қарадыңыз ғой, мысалы, көбі шетелде ем алу үшін ақша жинауға көмек сұрайды. Өйткені біздің Қазақстанда донорлық проблема үлкен қазір болып тұр. Адам енді адамдан бірінші сұрау керек қой. Өзінің отношение қандай, донорлыққа қандай. Бірақ ол аяғасынан сұраған болмайды. Ол кісі адамдарға, халыққа ол ақпарат жан жағынан беру керек. Діні жағынан қалай болады, заң жағынан қалай болады, содан кейін қандай нелер болады, пайдасы бола ма, или наоборот, зияны бола ма. Содан кейін ғана адамдан сұрау керек, сен донор бересің. Содан кейін көпсі адамдар кішкене түсінбей қалады, дәл қазір донор болу керек деп солай ойланады. Жоқ, ол қазір болу, просто ол қандай заявление жазу керек па, или мына удостоверениеда бір какой-то значок қою керек па. Соң беріп рұқсатты. Содан кейін 100 жыл тұру керек қой. Ертең вдруг андай-мындай какой-то авария или инсульт андай-мындай болып қалғанда, сол кезде ғана бұл шығады. Біз осы орайда халықтың пікірінде білген едік, донор болуға қалай қарайсыз деген сұрақ қойдық. Жауабын бірге тыңдайық. Қарсы емеспін, өйткені ағзамызда қан жарап жатса біреулерге көмекке аямаймыз көмегіміз. Өте дұрыс қараймын, көз қарасым дұрыс. Донор болу үшін оның бауыры мықты жұмыс жасау керек қой адам. Негізі донор болған жақсы ғой, негізі шақырар едім егер маған сұраса. Донор болу деген ол енді қан беру, жілік майын беру, мысалға өзіңе мұқтаж адамға көмек беру ғой. Жалпы енді сауапты іс деп ойлаймын оны. Донор болуға өзімнің келісімімді беремін қай кезде де. Донор болуға қарсы емеспін. Өз пікіріңізді білдіріп өтсеңіз енді. Жоқ, енді дұрыс айтады, ол діні жағынан да сауап деп саналады. Содан кейін бізде көбісі айтады, біздің қазақтың менталитеті ондай емес, түсінбейді ба. Біздің қазақтың халық менталитеті өте жақсы. Оған если халыққа бәрін дұрыстап жеткізсек, қарсы болмайды адамдар, иә? Қарсы болмайды. Өткені бұл жақсы нәрсе, сауапты нәрсе. Жүрек керек кезде мысалы сіз қара нарықтан іздеп көрдіңіз бе? Жүрек сатып алу деген ба? Жоқ, ондай жоқ қой, жүрек сатылып алмайды. Ол только посмертный донорстводан ғана болады. Мына көбісі сатам деген, бұл парный органдар. Почка, екі почка, содан кейін часть печени сатылады, сондай андай. Біздің тілшіміз қара нарықта бүйректің бағасы қанша екенін біліп көрген еді. Зерттеуіне назар салайық. Объявлениеңізді көріп едім, почка сатасыз ба? Аға. Қандай группа кіреді сізде? Үшінші положитель. Төрт. Төртінші, да? Аха, аха. Сізге қандай керек? Қаншаға сатайын деп жатсыз? 20. 20 миллион. 15-ке түспейсіз ба? 15-ке? Иә.
Можно вообще-то, в принципе. А еще именно орган жоқсыз? Я мен ауру емес, не, вообще, этот, даже арак пив, ничего, такой нормальный у меня. Все, жұмыс істеймін өзім тоже, семья, все, бәрі бар. Сіз қай жақтан боласыз? Астана. Астана? Ну, вот надо как-то встретиться или сказать. Если только что положительный болса, пожалуйста. Сіз де Астанадан? А там вообще-то басқа группа тоже подходит. Сіз де Астанадансыз ба? Жоқ, мен Павлодардым. Ешқандай ауру мен ауырған жоқпын? Жоқ, мен ауру емес, мен не такой, не наркоман, не алхаж емес, мен нормально. Неліктен сатайын деп отырсыз сонда? Неліктен сатайын деп отырсыз? Білесіз ғой, бір почкамен өмір сүру қалай болатынын? Нормально болады. Солай өмір сүреміз. Ал неліктен сатайын деп жатсыз? Кредит тіл көп. Солай вот 15 миллиондай деді. Почти 14 миллиондай. Күніне қанша адам хабарласады? Аса көп звондамайды почему-то. Расымен мұндай адамдардың дені өз несиелерін жабамыз деген факт келтіреді. Қазақстанда заңсыз аза сатудың бір ғана дерегі тіркелген еді. Ол 2015 жылы елімізде 40 жастағы азамат өз бүйрегінің сатқанын жалпақ жұртқа жария еткен болатын. Онда да реципиенттің анасы оны алдап ақшасын бермеген. Оған қоса ұрып-соғуына байланысты полицияға шағым түсіргеннен кейін бүкіл республиканы дүрліктірген шу шықты. Қара нарықтағыларға қалай тосқауыл қоюға болады? Медицина қызметкерлері оны тек заң жүзінде жазалау арқылы тоқтату мүмкін дейді. Профессор Болатбек Баймахановтың пікірі мынадай. Қазақстанда ағза саудасына тыйым салынғандықтан мұндай нарық жоқ. Қазақстанда қара базар жоқ. Кейбір сайттардағы хабарламалардың, жарнаманың болуы қара базардың бар екендігін дәлелдемейді. Біз бұған дейін осындай хабарландырулар үшін заңнаманы қатаңдату бойынша уәкілетті органға ұсыныстар жіберген болатынбыз. Жақын уақытта мұндай хабарландыруларға заңмен тыйым салынады деп сенеміз. Жәнібек аға, өзіңіз сияқты осы Елордада өкпесін алмастырған әйел адам бар. Дәл сол кісімен біз телефон арқылы байланысқа шығып отырмыз. Бибігүл, сәлеметсіз бе? Сәлемет. Менің білуімше, сіз осы жылдың ақпан айында өкпеңізді ауыстырдыңыз, иә? Донорды қанша уақыт ішінде таптыңыз? Қама. Бибігүл? Алло. Бибігүл? Естіптім. Сіз донорды қанша уақыт ішінде таптыңыз? Мен 2016 жылдан тұрттым, 3 жыл бойы. Барлық жағынан сәйкес келді ме, әлде бір кемшіліктер болды ма? Алло. Сізді жаман естіліп тұр. Бибігүл, сіз донорды іздеу кезінде қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Донорды тосқанша дейін бе? Алло. Иә, иә. Донорды іздеу кезінде қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Қандай қиындықтар болды? Донор бірден табылды ма? Алло. Бибігүл? Бибігүл? Да-да-да. Байланыста екенсіз, иә? Донор бірден табылды ма сізге? Жоқ, донор бірден табылған жоқ. Мен почти шудай тостым. Донор должен совпадать по всем параметрам. Рост, вес, дарлы, всякий стол керек. Совместимы ткани, крови. Судан, каждый донор же не те вермит. Кене вермит. Судан, шыл бойы, шылдың арасында бір икрет болған шығар, бірақ олар маған келген жоқ. Жарамай қалған кезде үміт үзген сәт болды ма? Бибігүл, сіз теледидардың дауысын ақырындатып қойсаңыз, өйткені байланыс сәл нашарлай түседі. Бибігүл? Иә, өкінішке орай уақытымыз тығыз болғандықтан сізбен қоштасуға тура келіп тұр. Рахмет, денсаулығыңыз мықты болсын.
Енді мамыр 42 айларында ота жасалғандар саны небәрі 50-ге жетпеген екен. Мұны мамандар танымал қазақстандық трансплантолог Ғани Құтымыратовтың қамауға алынумен байланыстырады. Енді естеріңізге сала кетейін, осыдан жарты жыл бұрын дәрігерге адам ағзасын заңсыз алған деген айып тағып, тергеу амалдары басталған еді. Сондай-ақ күні кеше тағы бір танымал трансплантолог Абылай Донбайда қамалды. Оған трансұлттық қылмыстық топқа қатысты деген айып тағылып отыр. Ведомствоның мәліметінше 2017-2018 жылдары шетелдік азаматтың ұйымдастырған қылмыстық топ Қазақстанда адам ағзаларын трансплантациялаған. Донор ретінде бүйректерін сатуға мәжбүр болған Өзбекстан, Қырғызстан, Украина азаматтары тартылыпты. Ал ағзаға мұқтаж жандар алыс шетелдердің негізінен Израильдің қалталы азаматтары болған. Тергеу барысында Донбайдың қылмыстық топ мүшелерімен алдын ала ымыраласу арқылы адам ағзасын ақшалай сыйақыға бүйректі алу және қайта салу заңсыз операцияларын жүргізгені анықталды. Бұған дейін трансплантолог дәрігер Құттымұратов пен қылмыстық топтың мүшесі Қырғызстан азаматшасы Тайсалова ұсталып қамауға алынған еді. Енді өкінішке орай бізге уақыт берілген аяқталды, сондықтан сізбен қоштасуға тура келіп тұр. Ауырмаңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Рахмет. Табыңыз.